Ассаламағалейкум, армысыздар, қалдарыңыз қалай, үй шаман, дендеріңіз сау. Бүгін 18 желтоқсанның жұлдызы, желтоқсанның 18 жұлдызы. Жаңаөзен қаласында бүгін күн тұман болып тұр мынандай. Ол тұман жаңа неден болады осы? Бұлай не дейді, бір мысалы пар болады ғой, андай пар. Не дейді? Бір ана физикадан өтіп едік қой, қандай бұр? Физикадан өттік қой, пар қалай пайда болады, мынау да сол сияқты бу ғой негізі. Мына мен қыздарым жүргенде фотошоп пен гребешок. Таксиге мінейік деп жатыр, таксиге мінеміз қазір. Рахатикке барасыз ба? Ассалаумағалейкум. Жүріп ешқайда тоқтамаймыз. Жоқ. Таксиге міндік, қазір жүреміз, Алла қаласа. Рахатикке қарай барамыз. Тұман негізі күн жылылықтан пайда болады да, күн жылылықтан. Мына ауаның жылы ағымы келіп жатыр. Енді мына жер кеше тоңдап аяздап қалды, содан кейін жылы мен салқын қосылғасын буланып жатыр да, буласып. Физикадан да өттік қой негізі, ойыма оралмай жатыр. Рахатиге қай жеріне барасыз? 10:47 ғой. Ремень тағып аламыз енді қазір. Ау. Жоқ, ешқайда тоқтамаймын, жүре береміз. Магазин дейді бұлар. Бара қойсын. Қай жерде? Қайсы магазин? Ала, сол жақта, үй жақтаға бара саламыз ғой. Не алайын деп сен? Мен шепси. Шепси сол жақтан аламыз кетті. Шепси мынада бар ма? Жүр, ауыл жақтардан ала қоямыз, сол жақтан Рахатик деген. Ақша бере қоямыз. Комментарий жазыңыздар, подписаться басыңыздар. Байқа бір машинада. Жүр. Жақсы, сау болыңыздар. Камераны негізі әрман қаратып қой, жолды көрсете отырып әңгіме айтатын едім ғой. Содан енді бүгін өзімді көрсетіп әңгіме айтып жатырмын, интернетке саламын ғой. Сіз ылғи такси айдайсыз ба сонда? Ой, жоқ. Анда-санда. Мына жақта тұрасыз ғой да, мына? Иә. Рахат бір жағында. Алпыс тауат.